Қу түлкі. Жолбарыс бір түлкіні ұстап алады. Сонда түлкі: «Сен мені жей алмайсың, мен осы орманға қожалық етуге келгенмін», – дейді құйрығын бұлаңдатып, тұмсығын көтеріп. Жолбарыс түлкіге олай бір, былай бір қарап, сенбей: «Мүмкін емес», – дейді. «Сенбесең, менімен бірге орманға жүр, ондағы барлық аңдардың менен қалай қорқатынын өз көзіңмен көр», – дейді. Жолбарыс бұған келіседі. Түлкі жолбарыстың алдына түсіп, паңдана жүріп отырады. Жолбарысты көрген аңдар мен құстардың зәресі ұшып, тым тырақай қашады. Аңдар індеріне тығылады, құстар аспанға ұшады. Ал қу түлкі тұмсығын одан сайын көтере түсіп: «Ал енді көзің жеткен шығар, менен қорықпайтын тірі жан бар ма?» – деп мақтанады. Алданған жолбарыс: «Иә, сен шынында да айбарлы екенсің», – деп жайына кетеді.